Жалпы біздің кез келгенімізді осы намазға бет бұрғанға дейін жалпы осы ақыреттен, ақырет туралы уайымға келгенге дейін Құран бізді қалай сипаттаған? Дейді. Біреу өлі еді дейді. Қараңыздар, бізді қалай сипаттаған? Сол күнге дейін біз тірі болдық негізі. Жердің бетінде тіріміз. Бізді тірі деп таныған адамдар, қаншалаған адамдар бар сіздерді сыйлайтын, қаншалаған орта бар, қаншалаған туысқандарыңыз бар. Бірақ Алла Тағала айтады, біреу өлі еді дейді. Қараңыздар. Біреуіміз 20 жаста, біреуіміз 18 жаста, біреуіміз 30 жаста, біреуіміз 40 жаста, біреуіміз 50 жаста, біреуіміз 60 жаста. Өлі еді дейді. Қараңыздар, қалай айтады Алла Тағала. Сөйтіп біз оны тірілттік дейді. Құранның